ішпе шарап, қаш пәлеқор бақылдан, тыныш жүрген, кенде болмас ақылдан, бұл екеуден аяулы құт қашады, жоқшылықтың жолын солар ашады. Шарап ішпе, бәледен жүр қашықта, байқа, атанба зинақорда пасықта, сақ бол, шарап зинақорлық кигізер, олар тоның кедейліктің кигізер. Шараптан мың бәле түсер ізіңе, зинақорлық түкіртеді жүзіңе. Ішпе шарап, әйел қуып арыма, бұлар бектің дақ түсірер арыңа. Шарап деген білім мен ақылға жау, шараптың шадағы сол ұрыс пен дау. Бар пәлені туғызатын шарап. Шарап ішпе, дауға кіріспе, осы екеуі орда мен қалам бұзған. Қарынға шарап барса, сөзді сүйреп шығарады. Сау кездегі, мас емес кездегі сөз салмақты. Мас адамда ақыл жоқ. Бір оралдық болады екен әр ерде, берер айып болады екен өнерде. Басын алса соның үшін адамның, ешкім тірі қалмас еді о жерде. От түтінсіз болмас, жігіт мінсіз болмас. Шарап қана кесе сұнып, өлімнің есігін ашады. Шарапты көп ішкеннің ауруы да көп. Әр айып сайын бас кесілсе, дүниеде тірі жан қалмас. Жазбайтын мерген болмас, жанылмайтын білгіш болмас.
көк езу жаман пиғыл. Намәрт кісі, адамның қадірлісі, жомарт кісі. Ойнамада болмаз зиян қыларлық, жақсы іспенен тізгінделсін құмарлық. Қызықты құмар қуып тояттама, тыйтілді өсек айтпақ қой оттама. Құмартып қызық қуған болар тәтті, тәттінің сұрауы бар ертең қатты. Құмарлықтың қуатты оты жанса, салқын ойдың сумен сөндіре біл. Кедей емес бай болуды көздесен, зина қылып ел арасын кезбесен. Бәлеқор жаныңда болса, бәледен баса алмассың. Құмарлықтан арылсаң, қисық бойын түзелер. Құмар қуған, құмарпаз болған құнығып ойнаған құл болады. Жақсы достан көп келеді жақсылық, жарасады екі жақсы қос қылық. Жақындама бұзықтарға жуылсан, дереу бұзар бар адамға қас қылып. Бәлеқорды байытпа, тәкаппарды көтерме. Ойын болса ізгілікті ұсталық, нәпсіні тый, қылмай оған құштарлық. Жақсылыққа болсан егер табынар, нәпсіні тый, содан бәле табылар. Бұл нәпсінің арманы көп жетеді. Оны істесен аяқ асты етеді. Нәпсіге ерген жамандыққа күйеді. Ол жамандық басты жерге иеді. Ойласаңыз жан тыныштық әмәнда, кешілікті тасты жаның аманда. Тәуір ісім енді әжетке жарайды, жаман ісім екінші боп тарайды. Қиянатқа қатыспай жүр алыста, білік іске сыбанып ат салыспа.